сядь по кімнаті, розкинувся ти. Очі тобі зав'яжу і серце своє покажу, тобі про все розкажу з настінних картин. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе. Таңертеңмен дәл осылай көңілгейді көтеріп, керемет би сыйлаған біздің жас бишілерімізге алғысымызды білдіреміз. Ренессанс би студиясының қыздары. Ал бізде бүгін қонақта дәл осы студияның жетекшісі, негізін қалаушысы Гүлнұр Қалекешова ханым, және де шәкірттері Диана Асланова, Айзере Мұлтықбай. Қайырлы таң. Саламатсыздар ма? Қош келдіңіздер. Саламатсыз ба? Таңғы көңіл-күй қалай? Өте керемет. Енді дәстүрлі сұрақтардың бірі, сіздердің таңдарыңыз қалай атады? Дәл қазіргі сәтте енді бишілердің таңы қалай атады екен? Қыздар, ұйқыдан оянғаннан кейін тұра сала не істейміз? Жаттығу жасаймыз, бетімізді жуамыз, түсімізді ұсамыз. Төсекімізді жинап, таңғасымызды ішеміз. Тамаша. Күнделікті таңертең нешеде тұрасыңдар? Мен жетіде. Жеті жарымда да тұрамын. Мен жетіде. Ұйқыдан тұрғаннан кейін ең алғаш мектепке барасыздар, иә? Иә. Ал өзіңіздің? Менде де дәл солай, таңертең жұмыс. Яғни таңертең тұрып, таңғасымды ішіп, жұмысыма жиналып, жұмысыма барамын. Ал би студиясында сабақтар қай уақыттан басталады? Бізде таңертеңгі 10-нан басталады. Енді осы студия туралы толығырақ айта кетіңізші, қай уақытта ашылды, қанша шәкіртіңіз бар? Біз негізі қазан айында ашылдық, өте жақында. Қазіргі таңда 25 оқушыдай бар біздің студиямызда. Жалпы біздің студиямызда 2 жастан 15 жасқа дейін, яғни жас ерекшеліктеріне сай бізде топтарға бөлінген. Қандай би түрлері? Бізде балет бар, және де хореография, яғни эстрадалық би бар. Енді әдетте балетті ең қиын өнер деп атап жатады, балетке неше жастан бастап қабылданады? Бізде жалпы студияда 2 жастан, бірақ жалпы егер мен өзім Астана қаласында Қазақ ұлттық хореография академиясында оқып, 10 жасымнан бастадым. Ал бұл өнерге деген, биге деген қызығушылық неден басталды өзіңізде? Мен жалпы кішкентай кезімнен билегенді өте қатты жақсы көретін едім. Мектептерде неше түрлі байқауларға қатысып, іс-шараларға қатысып, содан кастинг болып оқуға түсіп кеттім. Бұл биге баулу, биге қатысу негізі ата-ананың ықпалы болды ма, әлде өзіңіздің қалауыңыз болды ма? Өзімнің қалауым. Енді қыздар, сіздерге билеген несімен ұнайды? Не үшін би билеуді таңдадыңдар? Неге ән айтумен? Өзім кітай кезімнен бері, 6 жасынан бері Гүлнұр апайға қатысып келе жатырмын. Маған өзіме өте би, балет өте қатты ұнайды. Маған өзіме хореография ұнайды. Себебі ол жақта әртүрлі би билеуге болады, әртүрлі жаттығу істеуге болады.
Қиын емес па? Әдетте енді бидің әртүрлі қимылдарын, жаттығуларын жасау, аяқтарың ауырып, қолдарың ауырып келеді. Оңай? Тамаша. Қыздарымыз үйреніп келе жатыр. Ал оқушыларыңыз жарыстарға қатысып үлгерді ме? Иә, осы жақында ғана бір байқауға қатыстық. Әрине алдағы уақытта міндетті түрде халықаралық байқауларға қатысамыз, қалалық байқауларға. Алдағы уақытта жоспарларымыз өте көп. Ал бүгінгі бағдарламамыздың тақырыбы енді жақсы сөз жарымырыс деп аталады. Осы орайда өзіңіз енді балалармен, кішкентай қыздармен жұмыс істейсіз. Олармен жұмыс істеу енді ұстаздың міндетін барлығымыз білеміз, оңай емес, еркелейтін кездері болады, әртүрлі жағдайлар болады. Сол уақытта қаншалықты жиі жылы сөз айтасыз? Қалай жаңағыдай жасағыз келмеген бір жаттығуларын жасауға қалай көндіресіз? Жалпы ұстаз деген негізі ең бірінші білімді болу қажет, өз ісінің маманы болу қажет. Және де әрине ол оның балаға деген махаббаты мол болу керек. Яғни содан бастап оқушыларға жылы сөйлеп, оқушыны жақсы көргендіктен әрине ұстаз жылы сөйлеп сабағын керемет өткізеді. Қазіргі таңда қанша шәкірт бар студияда? 25-тей. 25-30. Қандай жас аралықта? 2 жастан бастап 15 жасқа дейін. 15 жасқа дейін. Ал бір шектеулер бар ма? Биге қатысуға болмайтындай? Осындай жағдайда қатысуға болмайды, болмаса бұрындары естіп жататынбыз, шашы ұзын қыздарды ғана биге алады деген сияқты. Арнайы бір талаптар бар ма биге қатысу үшін? Талап дегенде негізі студияға келгенде мен оқушыларды іріктеп аламын. Яғни келерде оларды қарап аламын, созылады ма аяқтарын мысалы. Содан кейін барып, яғни өзімнің студияма аламын. Ал енді балалармен жұмыс жөнінде айттық, ата-аналармен жұмыс істеу қаншалықты қиын? Әрине, ата-аналармен өте тығыз байланыста болу қажет. Негізі мен осы орайда ата-аналарға үлкен алғысымды айтқым келіп отыр, себебі олар кез келген іс-шара болсын, мереке болсын, атсалысып, ауызбіршіліктері өте мол, жауапкершіліктері мол. Және де ата-аналарға алғысымды айтқым келеді, маған сеніп оқушыларын тапсырып отқандарына. Жақсы. Қыздар, өскенде кім болғыларың келеді? Мен дәрігер болғым келеді. Мен мұғалім болғым келеді. Тамаша. Қандай сабақтан бергің келеді? Қандай саладағы дәрігер болғың келеді? Дәрігерде көп қой түрлері. Мен Қытай балдарды емдейтін болғым келеді. Мен қазақ тілден беретін сабақта болғым келеді. Тамаша. Қазақ тілі пәнінің мұғалім болғым келеді. Ал енді сабақпен бірге биді қосымша үйірмені алып жүру қиынға соқпайды ма сендерге? Жоқ. Үлгересіңдер ме? Иә. Ал енді жаңа басқа мамандық таңдаймын деп айтып отырсыңдар. Ал би өнерін қалай болады? Қосымша бірге айналысып жүресіңдер ме? Әлде би тек бір уақытша уақыт өткізу есебінде ғана болады? Қосымша айналысып жүремін. Тамаша. Ал үйде өнерге жақын адамдар бар ма сендерден бөлек? Иә, мен ағаммен және мен. Қандай өнер? Мен ағам жыр айтады, ал мен билеймін. Ал таңертең ұйқыдан тұрғаннан кейін, болмаса мектепке барған уақытта достарыңызға қаншалықты жиі жылы сөз айтасыңдар, жақсы тілек айтасыңдар? Сабақта мұғалімдер не болсын? Қандай тілектер айтасыз? Таңертең мысалы... Менің қасымда құрбым отырады, мен оған қайырлы таң, қалайсың деп онымен амандасамын. Тамаша. Мен сәлем, қалың қалай деп амандасамын. Енді балалармен жұмыс кезінде не нәрсеге баса назар аудару керек деп ойлайсыз? Қандай да бір өзіңіздің жеке әдісіңіз бар ма осы балалармен жұмыс барысында? Жалпы бізде студиямызда 2 жастан болғандықтан, 2 жас кішкентай болғандықтан, яғни біз оларды ойын арқылы сабақты өткіземін, яғни ойын арқылы оңай жолмен оларға түсінікті болсын деп, яғни әрине жас ерекшеліктеріне сай сөйтіп сабақты өткізіп, барымша түсіндіруге тырысамын. Ал енді өзіңіз бимен айналысқаннан бөлек қандай да бір басқа спорт түрімен айналысасыз ба? Енді шәкірт ұстазға қарап бой түзейді. Спорт түрімен дегенде, енді әрине бұдан бөлек жұмыстан тыс өзім, яғни растяжка дейді ол. Сол жаттығулар. Әрине, міндетті түрде.
таңертең уақытым болса, немесе кешкісін уақытым болса, міндетті түрде. Енді қазіргі таңда әлеуметтік желі дамыған заман. Әлеуметтік желімен қаншалықты тығыз байланыстасыз? Оқырмандарыңызбен және қанша оқырмандарыңыз бар дегендей? Негізі кейде жұмыс деп желіге көп назар аудара бермейміз, бірақ дегенмен де қазіргі таңда ол өте Инстаграм желісі әсіресе қазіргі қатты дамыған, иә. Сондықтан да барынша тырысамын. Стористер салып тұруға мысалы. Қазіргі таңда ойда бар ма? Әзірше жоқ. Әзірше тек студияның жаңалықтарымен, иә? Иә, әзірше тек осы студияның жұмысымен, яғни дамытуға тырысып жатырмын. Оқушыларыңыздың жаттығуларын, жаңағы байқауларға қатысқандағы дайындықтарын қаншалықты жиі жүктеп отырасыз? Және әлеуметтік желіден бар ма? Әлеуметтік желіден көріп сіздерге келдік? Иә. Негізі қазір жаңа айтып кеткенімде Инстаграм өте дамыған. Яғни біздің оқушыларымыздың көбісі қазір Инстаграм желісінен көріп, яғни сол арқылы келіп отыр. Көбісі. Әрине міндетті түрде әр сабақ сайын видеоға түсіріп отырамын, суретке түсіріп отырамын. Соны барымша салып отыруға тырысамын. Жақсы, ал қыздар өздеріңде әлеуметтік желімен қандай байланыс бар? Инстаграм парақшаларың бар ма? Өздеріңнің билеріңді салып отырасыңдар ма? Мен TikTok деген программамен күнде отырамын. Ояққа мен билеп та түсе аламын, жаттығу жасап та түсе аламын. Және мен Инстаграмда кішкене бір суреттерімді саламын. Енді алдағы жоспарларыңызбен бөлісе кетсеңіз. Жаңаға айтып өткенімдей, халықаралық байқаулар, республикалық байқаулар, міндетті түрде мерекелер, іс-шаралар. Іс-шараларға қатысу, байқауларға. Әрине, міндетті түрде. Енді жаңа айтып отырмыз ғой, жақсы сөз жарым ырыс деп. Жаңа әлеуметтік желімен байланысты да тегін сұрап отқан жоқпын. Әлеуметтік желіде қазіргі таңда енді білмеймін, мүмкін қоғамдағы адамдардың бірі сондай өздерінің ойынан ба, кейде әртүрлі видеоның астына болсын, тіпті керемет фото болған болсын, оның астына негатив қалдырып кетіп жатады, иә, бір жаңсақ пікір, өздерінің ойлары деп айтады, дегенмен ол басқа адамның көңіл күйін түсіруі мүмкін. Осы жөнінде не ойлайсыз? Сіздерге жазылмайды ма? Жоқ, ондай негізі әлі болған жоқ. Хейт деп айтып жатамыз, иә? Иә. Негізі менің ойымша, ол адамның өзінің бір өмірімен сәйкес нәрсе деп ойлаймын меніңше. Егер адам мысалы көңіл күйі болмаса, немесе бұдан да бөлек тағы да енді өмірінде қиын жағдайлар болып жатса дейді ғой мысалы. Сол секілді меніңше адам хейтті содан, яғни хейтті жазу содан деп ойлаймын. Тамаша. Ендеше біздің көрермендерімізге өздеріңізден бір таңғы тілек болсын. Қайырлы таң баршаңызға. Күндеріңізге сәттілік тілейміз. Күндеріңіз керемет өтсін. Бір-бірлеріңізге жылы-жылы сөйлеп, осылай күліп жүре беріңіздер. Қыздар, қайырлы таң барша көрерменге қандай тілек жолдаймыз? Өздеріңнің достарыңа, жақындарыңа, туған туыстарыңа. Бүгін сабақта болған менің достарым бүгін сабақтан 5 алсын. Тамаша. Ең жақсы тілек осы шығар, иә, оқушылар үшін. Бақытты болып жүре беріңдер. Әрдайым өздеріңіздің жақындарыңызға жылы-жылы сөздер айтыңыздар. Осылай әрдайым күліп жүре беріңіздер. Тамаша. Рахмет таңғы тілектеріңізге, және де уақыттарыңызды бөліп эфирімізге қонақ болып, студиямызға қонақ болып келгендеріңізге көп-көп рахмет. Сіздерге шақырғандарыңызға рахмет. Толық айтабыс тілейміз. Шәкірттеріңіз сіздерді тек қуанта берсін. Рахмет.